Саламатсыздар ма құрметті көрермендер. 9-шы сеп, 6-шы сынып математика мектеп баспасы. Есептеңдер делінген есепті көрейік біріншісі. 20-дан 3 қосылған. 15-тен 2. Сонымен бөлімдер әртүрлі бөлшектерді қосу үшін ортақ бөлімге келтіреміз. Ортақ бөлім 60 болады. Мұнда 3-тен береміз, мұнда 4-тен береміз. Ortak bölümde tavu için 20 men 15'in en kişi ortak eserliğin tavu kerek. Jay köpçüklerge jiktep tapsak bolat, nemese 20'ni 15'ke bölüp tekserip köremiz. Bölünse 20'ni alamız. Eğer bölünbese 20'nin eserliklerini izdeyimiz. 20'ni 2'ke köpeytemiz 40, 40 15'ke bölünbeydi. 3'ke köpeytemiz 60, 60 15'ke bölünet. Demek 60'ta alamız en kişi ortak bölüm bolat. Jäne tolık tavuş köpçük tavu için 60'ta 20'ga bölsek 3'ten, demek bölşektin alanında bölümde 3'ke köpeytemiz. 60'ta 15'ke bölsek 4'ten. Demek, bölşek nalında bölümde 4'ke koydum deyin söz. Sonunda 3 için 9 boladı. Qosılğan 4, 2, 8. 60'tan 17 boladı sonunda. Kelesi 2'ncisi. 32'den 17. Minus 12'den 5. Birinci 32'ni 12'ke bölüp bölümüz. Eğer kaldıksız bölünse 32'ni alamız. Bırak bölünmeydi kaldıksız. Demek 32'ni 2'ye koyduğumuz 64, 64'te bölünmeydi 12'ye. 32'ni 3'ye koyduk 96. 96 12'ye bölünmeydi. Demek 96 en kişi ortak bölüm boladı. Yani 96'ni 32'ye bölsek 3'ten berdik. Bunda 8'den beremiz. Sonra 3'te 17'ye koyduk 51. Azaytu. 8, 5'in 40. Azaytsak 96'dan 11 boladı. Kelesi 3-ci hesabı 28-dən 11 qoşulğan 14-dən 9. Yəni 28 14-ə bölünmədi. Demək 28-i ən kiçik ortaq bölmə qoyalımız. Bunda 1-dən verəmiz. Bunda 28-i 14-ə bölsək 2-dən verəmiz. 11 boladı qoşulğan 2 9-un 18. Qoşsaq 28-dən 29 болады. Және 29 28-ден үлкен бүтін бөлігін ажыратсақ болады. Ол үшін 29-ды 28-ге бөлеміз. 1-ден береміз 28. Бір қалдық қалды. Нешеден бердік сол бүтін бөлігі болады. Және 28-ні өзін жазамыз. Қалдықты бөлшектің алымына жазамыз. Келесі 4-ші. 36'dan 35. Азайту 45'ten 41. Бөлімдер әртүрлі ортақ бөлім береміз. 45 бөлінбейді 36-ға. 2-ге көбейтсек 45, 90, 90-да бөлінбейді 36-ға. 3-ке көбейтсек 135-те бөлінбейді. 4-ке көбейтсек 180. 180 бөлінеді 36-ға. Ortak bölüm 180 boladı. Bunda 5'ten beremiz. Bunda 4'ten beremiz. 35'te 5'ke koyup yazam. 30'a koyup 150. Yani 25'te olsamız. 175. Azaytu. 4'ke koyup 41'de. 4 bölüm 4. 4 4'üm 16. Azaytayık. 180'den 11 болады. Келесі 5-ші есебі. 3 бүтін 25-тен 21. Қосылған 1 бүтін 5-тен 2. Аралас сандарды қосқанда бүтін бөліктерін өз ара қосамыз. 3-ке 1-ді қосамыз. 4. Және бөлшектерін өз ара қосамыз. Ортақ бөлімге келтіреміз. 25 5-ке бөлінгендіктен 25-ті. En kişi ortak bölümde olalımız. Bunda 1'den beremiz. Bunda 5'den beremiz. 21 boladı. Qosılğan 5, 2, 10. Ten. 4 bütün 25'ten 31 boladı. Yani 31 25'ten ülken boldı. 31'de 25'ke bölemiz. 1'den beremiz 25. 6 kaldı.
нешеден бердік сол алдындағы бүтін бөлігіне қосылады. Демек 5 бүтін болады. 25-ін өзім жазам. Неше қалдық қалды? Бөлшектің алымына жазам. Демек 5 бүтін 25-тен 6 болады. 6-шы есеп. Төрт бүтін 16-дан 13. Азайтылған 2 бүтін 8-ден 3. Сонымен 4-тен 2-ні азайтамын бүтін бөлігінен 2 болады. Және ортақ бөлімге келтіреміз. 16 8-ге бөлінгендіктен 16-ны ортақ бөлімге аламыз. Онда 2-ден береміз демек 13 болады. Азайтылған 2 үшін 6. Демек 2 бүтін 16-тан 13-тен 6-ны азайтсақ 7. Және 7-ші есебі 5 бүтін 6-тан 5 азайту 48-ден 31. Сонда бүтін бөлігі жоқ, демек 5-тің өзін жазам. Және 6-тан 5-тен 48-ден 31-ді азайтамын, ортақ бөлім береміз. 48 6-ға бөлінеді. Демек мында 8-ден береміз. 48 ортақ бөлім болды. 8 5-ін 40 азайтылған 31. Мында 1-ден береміз. Сонда 5 бүтін 48-ден 40'tan 31'de azaytsak 9 boladı. Yani 48 ben 9'u kıskarç versek boladı. 3'ke kıskarç verik. 5 bütün 48'de 3'ke bölsem 16. 9'u 3'ke bölsem 3. Demek 5 bütün 16'dan 3 boladı. Cevabım onda biz 3'ke kıskarttı 16 kaldı. Bunda 3'ke kıskarttı 3 kaldı. Yani 8-ci hesap 6 bütün 7'den 4 azaytılan 2 bütün 77'den 37 6'dan 2'ni azaytamız 4 ortak bölüm verimiz 77 olad ütken 77 7'ye bölünük bunda demek 11'den verimiz bunda 1'den verimiz 44 болады. 11-ді 4-ке көбейтсек азайту 37. Сонымен 4 бүтін 77-ден 44-тен 37-ні азайтсақ 7 болады. Және 7 мен 77-ні қысқартып жіберсек болады. 7-ге сонда 4 бүтін 11-ден 1 болады. Бұнда 7-ге қысқарттық, 11 қалады. Бұнда 7-ні 7-ге бөлсек 1 қалады. Сонымен берілген есептерді шығардық. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.